Шымкентте аула командалар арасында өткен спорттық жарыс қорытындыланды. Сайысқа 2000-ге жуық команда қатысып, кіші футбол, баскетболдан өзара кіл мықтыны анықтады. Бір аптаға жалғасқан жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар марапатталды. Аула клубтары спорттық жарысында 14 пен 35 жас аралығындағы Шымкент қаласының аудандарынан 50 команда жасақталып, 500 жас өзара бақ сынасқан болатын. Жеңімпаздарды марапаттау рәсімі Ағар спорт кешенінде өтті. Сала жауаптылары сөз сөйлеп жеңімпаздарды құттықтады. Мына бүгінгі жас жеткен жетістіктеріңізге, бүгінгі алып жатқан мына жоғарғы орындарларыңызға үлкен рахмет, ризашылығымды білдіремін. Отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Осындай қаладағы белсенділігі жоғары спорттық іс-шараға әрдайым қатысып, өздеріңізді көрсетулеріңізге мен тілектеспін. Бұндай іс-шаралар бұлмен тоқтап қалмайды, алдағы уақытта да өзінің жалғасын табатын болады. Сондықтан сіздерге тек қана сәттілік тілеймін, көп рахмет, тек қана жеңісті күндерде жолығайық. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында өткен жарыста баскетболдан жүлделі 3-ші орын Нұртас командасына бұйырды. 2-ші орын Қабанбай Батыр командасының еншісінде, ал турнир чемпион атағын Тұрлан командасы жеңіп алды. Футбол бәсекесінде Қабанбай Батыр командасы үздік үштіктен көрінсе, күміс жүлде Тұрлан командасына бұйырды. Ал Бүркіт командасы 1-ші орынды жеңіп алды. Жарыс жақсы деңгейде өтті. Біздің қарсыластарымыз оңай болмады. Бірақ бақшабама, бақшабама деген қазіргі таңда ойыншылар көп болғандықтан бізге бірінші орын алу сәл қиындыққа түсті, бірақ біз намысты қолдан бермедік. Бұл жарыс бірінші қалалыққа шығу үшін 29-шы мектепте болды. Яғни әр аудандардың бір мектеп шығу керек болды. Ояқта 5 мектептен бірінші орын алып шықтық Әл-Фараби ауданы бойынша. Енді осы қалалықтан Әл-Фараби, Қаратау, Абай және де 5-ші аудан, 5 аудан болып, 5 команда болып сайысқа түстік. 5 команданың бәрі жақсы ойнады, бәрінде лучший игроктар, лучший вратарлар бар. Бәрі керемет, бәрі бізбен жақсы балдар, жігіттер. Айта өтейік, жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы кубоктар мен қаржылай сыйлықтар табыс етілді. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Диана Алиқызы, жаңалықтар.